Карантин енгізілгеннен бастап, елордаға жалпы көлемі 95 мың тоннадан астам тауар әкелінді. Оның жартысына жуығын азық-түлік тауарлары құрайды. Жалпы бас шаһарға жетпес бұрын тауар тасымалдаушылар бірнеше бақылау бекеттерінен өтеді. Ондағы тексеріс қалай жүріп жатыр? Бұл туралы әріптесім Ғазиза Мұхамеджановадан сұрап білейік. Ғазиза, сіз эфирдесіз. Рахмет, Марал. Біз қазір талапкер елді мекенінің маңындағы блокбекетте тұрмыз. Блокбекеттердегі тексеріс әдеттегідей өтіп жатыр. Мұндағы әскерилер, полицейлер мен медицина қызметкерлері жүргізушілерді жіті бақылауда. Алдымен олардың дене қызуы өлшейді. Одан кейін құжаттарының санитарлық-эпидемиологиялық талаптарға сай келуін тексереді. Біз бұл бекетке келгенімізге 2 сағаттай уақыт болды. Осы аралықта көліктің нөпірі көп деп айтуға болады. Негізінен қалаға транзитпен келген көліктер де бар. Ал Нұрсұлтаннан сыртқа қарай, Нұрсұлтан қаласының маңындағы елді мекендерге азық-түлік тасымалдаушыларды да кездестірдік. Біз солармен тікелей эфирге дейін шағын сұхбат жазған болатынбыз, содан режиссерларымыз үзінді берсе. Астанадан келе жатырмын. Ет тасымалы. Күнде өтемін, иә. Тексеріс бар, міне тексереді қазір. Тексеріс қатаң бұл жерде. Біз енді ет тасымалымен айналысқаннан кейін зеленый коридор деген бағдарлама бойынша ауылдарды етпен қамтамасыз етеміз. Қажымқа, Максимка, Аржанда, Қосшоқы деген ауылдарға. Ешқандай кедергісіз өттік бекеттерден жақсы. Температура 36. 36-та бір, сонымен Екатеринбург қаласына барып келе жатырмыз. Нұрсұлтан қаласына келдіңіздер, иә? Әлде арғыға кетесіз бе? Біз ары қарай Алматыға барамыз. Транзитпен, иә? Транзит. Жалпы карантин басталғалы елордаға 41 мың тоннадан астам азық-түлік әкелінген екен. Оның ішінде 2,5 мың тоннадан астам ет, 1444 тонна картоп және 3796 тонна сүт өнімдері мен басқа да азық-түліктер әкелінген. Ал қаладан сыртқа тасымалданатын тауарларға туралы айта кетсек, негізінен қала маңындағы елді мекендерде тұратын халықты қажетті тауарлармен қамтамасыз ету үшін азық-түліктер, дәрі-дәрмек жеткізіледі. Сондай-ақ тұрмыстық химия заттары мен жиһаз және авто бөлшектер тасымалданады екен сыртқа. Марал, жалпы біздің бақылауымыз бойынша бұл жердегі, бұл бекеттегі барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптар қатаң сақталуда. Әзірге мендегі ақпарат осы, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Ғазиза. Елорда маңындағы қойылған блок бекеттердің біріндегі жағдайды баяндаған әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова.